Тунг-Тунг бізге ренжіп қалды ғой шынымен. Бізге қапа болып қалды ма? Жоқ. Тунг-Тунгты іздейміз ба? Жоқ. Неге? Ол кешірімде жаман болып қалды ол. Жан бізге ренжіп қалды ғой, сосын барып кетті, не қылып қалды ғой. Сен мазақтадың ғой оны. Сосын бізге ренжіп сені ұрды ғой. Ол негізі жақсы ғой. Кеттік, жүр, Тунг-Тунгты іздеп келейікші, кеттік. Шығып кетті ғой далаға, қуып жіберді, далада біреу жалғыз жылап жүрген шығар. Давай аяқ киімдерін киіп алыңдар, кеттік, даланы көріп келеміз, Тунг-Тунгты іздейміз. Жүр, Милана, тәпішеңді ки, далаға барамыз. Тунг-Тунгты көреміз. Далада біреу жылап жүрген шығар ол. Кешірім сұраймыз, иә? Тунг-Тунгнан, иә? Дос боласыңдар ма қайтадан? Кеттік, жүр, Милана, ки. Тәпішеңді ки, кеттік, Тунг-Тунгға барамыз. Иә, Тунг-Тунгға барамыз, кел, тәпішеңді ки. Келдік ан далаға. Барма десе енді Тунг-Тунг. Ашыңдар есікті. Ана жүр. Медина, Тунг-Тунгты қараса, ана стадионның ішінде жүр ғой. Біреуі өлең айтып жүр ғой, иә? Кеттік, барайық та. Жүр, кеттік, давай. Кешірім сұраймыз, иә? Біреуі жүр ғой. Давай, ашшы есігін. Аш, мына жақтан кіреміз. Аш есігін. Кір. Кір. Медина, Тунг-Тунг бізге қарамаймын дейді ғой. Ренжіп қалған ғой. Сағат сен қасында тұр, Медина. Ар жаққа қарай кетіп қалды. Тунг-Тунг. Кесе бер, кесе, неге ренжіп қалдың бізге? Тунг-Тунг. Тунг-Тунг. Медина ары қарап кетіп жатыр ғой, Тунг-Тунг. Шақыршы. Тунг-Тунг, кесе, ренжімесе бізге. Жүр, дос боламыз қайтадан. Қарап тұр, Медина бізге ашуланып қарап тұр ма, бір ұрып жатыр. Дос боламыз десе, бар, кешірім сұрашы, бар, Тунг-Тунгнан. Бар. Ұрып жатыр ғой сені. Тунг-Тунг, біз сенен кешірім сұрап келіп тұрмыз ғой. Кесе, Медина, келе жатыр Тунг-Тунг. Бізге қарай келе жатыр. Ұрып жатыр, Медина. Ағы таяғыменен бізді. Ашулы ғой мынау қатты. Тунг-Тунг, жынды ма мынау? Сенен кешірім сұрайын деп келдік қой біз, Тунг-Тунг. Кешір бізді. Кешіресің ба? Мен сендерді кешіре алмаймын, мен сендерге қатты ренжідім. Сен өзің ғой қыздарды ұрған, сосын біз сені үйден қуып жібердік. Негізі сен кінәлісің, біз емес. Кешіресің ба бізді? Медина сенімен ойнағысы келіп жатыр. Бар, Тунг-Тунгты құшақташы, кешірім сұра. Құшақта енді, кешіретін шығар. Теріс қарап кетіп қалды ғой Медина саған қапа болып. Теріс қарап тұр ғой. Тунг-Тунг, сенен кешірім сұрап тұр ғой Медина. Қарасай, бері қарасай. Вообще бізді кешірмеймін деп тұр ғой мынау. Не істейміз? Милана, сен баршы, Тунг-Тунгға баршы, бар. Тунг-Тунгты құшақтас, бар. Тунг-Тунгға бара ғой, Ужан. Сен кішкентайсың ғой, сен кешіретін шығар. Тунг-Тунг, қара. Ана, Милана, Миланаға келе жатыр Тунг-Тунг. Милана, қаш, сен ұрмақшы, қаш. Мә, мынау не ашуланып кетті ғой, Милананы ұрып жібермекші ғой. Тунг-Тунг, қой дедім. Медина, баршы, бар сен. Бар. Медина, қаш, ұрайын деп жатыр. Медина, қаш, қаш, жүгір, жүгір, жүгір. Ұрмақшы сен. Ұрайын деп жатыр сені. Сені де ұрмақшы ғой, Медина. Бізге қарай жатыр. Қарасай. Өлі, өлі, мынау ашу жаман ғой мынаның, не? Ана көрдің бе, дәу болып кетті. Мама, ужас. Келе жатыр, Медина, келе жатыр. Кет, қашық, жүр. Қаштық, Милана, жүр. Ашу жаман ғой мына, бізге қарай жүгіріп келе жатыр. Медина келе жатыр бізге қарай. Жүгір, Милана, кеттік, жүр. Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Оппа. Жүгір, жүгір. Медина, ұсталып қалмай, қазір не жерге отырыңдар, кел, жүгір. Отыр, отыр, отыр. Жынды ғой мынау, иә? Ана ашу жаман ғой мынаның. Біз кешірім сұраймыз десек, достар, мынау бізді кешірмейтін сияқты ғой. Қарасаңыздаршы, ашуланып тұр. Бізді іздеп тұр мынаны, Медина. Мынау тұр ғой. Өлі, анау Бізге қарай келе жатыр, Медина. Мына біздің машинамыз деп ойлап жатыр ау деймін. Мына машинаны ұрып жатыр, Медина. Мама, ана біздің машина емес, иә? Иә. Мына қыздарға тиіспесе болғаны ғой қазір. Қарасай. Оля, ұрмақшы ғой, е. Оля, Медина, біздің машинаға қарай келе жатыр. Машинаның қасына келді, Медина. Ұрып жатыр біздің машинаны, мама. Тун-тун, қойсайшы. Тун-тун. Сындырып тастайтын болды мына машинаны. Тун-тун, қойсайшы. Медина, не істейміз? Біздің машинаның быт-шытын шығаратын болды. Медина, не істейміз енді? Мені капучино шақырады. Балерина капучиноны шақырып. Милана, сол қой деп айтшы, қараса біздің машина сындырып тастайтын болды мынау. Мама, ужас. Оны қайтып шақырамыз, Медина? Өлең айтсаң келеді ол. Қандай өлең, не өлең білмеймін. Әйтеуір өлең айта береміз ба? Балерина капучино ми ми ми. Сөйтіп айтсақ келе ма? Иә. Жоқ қой әлі, кәні. Келген жоқ қой. Ми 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 ми. Айтшы, тағы да қаттырақ айтасың ба? Балерина капучино ми ми ми. Келмей жатыр ғой мынау, жоқ қой әлі. Үшеуміз қатты айтайық, а? 1, 2, 3. Балерина капучино ми ми ми. Медина, балерина капучино келді, қарасай. О, жақсы. Оля, мен саған қарап тұр, привет десей. Ойба, балерина капучиносының түрін қарасай. Мә, жақсы болды ғой, ә? О, Медина бізге билеп беріп жатыр, қарасай. Вау, күшті билейді екен ғой. О, күшті айналады екен, қарасай. Мама, мынаны қара. Милана, қарасana, балерина қайтып билеп жатыр. Мә, күшті болды ғой. Мә, зор билейді екен. Күшті билеп. А, мынаны қарасай, капучино билеп жатырған қарасай. Әні. Шапалақ, шапалақ. Менде шапалақ бар, қара, күшті билейді екен. Мә, зор екен. Әдемі билейді екен, а, балериналар, иә? Молодец. Балерина капучино, біз сені ше, Тун-тунмен татуластырсыншы деп шақырдық та. Өтініш, бізді кешірсінші, иә? Бізді татуластырып берші. Ол сені жақсы көреді екен ғой. Тун-тун сені ұнатады екен. Сол үшін сені шақырдық біз. Бізге көмектесесің ба? Иә, әрине көмектесемін. Жақсы, давай, біз саған сендік. Оля, нан қарсай, Медина, нан қарсай. Екеуі тұрып алып не істеп жатыр? Селфи істеп жатыр. Тикток түсіріп жатыр ма? Не істеп жатыр? Туң-туң өзінше балеринаға бар өнерін көрсетіп жатыр ма? Не істеп жатыр? Ойбай, қарасай, тұрсын қарасай. Пысық екен ғой, иә. Қош болды енді, қайттық үйге, иә. Бізге ренжімейтін шығар. Өзінің ғашығын шақырып бердік қой. Кеттік. Кеттік, иә, Милана, иә, үйге, иә? Кеттік.